елі мәңгілік ел болады деп сеніп шын. Сайысқа жарқын болашақ жиналып бәрің келіпсің. Келдіңдер әрбір ауданнан жеңемін деген ойменен. Баршаңа табыс тілеймін, шығыңдар озып бәйгеден. Мен қазақпын, ажалсыз анамын мен, құрсағыма сыйдырам, даланы кең, пәк сәбимін, бесікте өл деген дәуірлермен құрдаспын, данамын мен, мен жігітпін, айқасқа сынғасықпын, жүрегі бар кеудемде шыңға шықтың, жанар таудай жойқынмын, жұлқынғанда шарықтасам, қыран боп шыңға шықтым. Рум көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, ән жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейнеттің таптарындай. Қазақстан ән арманымда, аяулым алтын бесік қара орманымда. Бір нәрсе жетпейді деу қате болар, өзіндей ұлан байтақ далам барда, гүл дала Қазақстаным. Сен үшін бар сөздіктен сөз таңдайым көп, сен барда басылмайды жез таңдайым дауып. Мен сенен кете алмаспын амалсызда, бір кетсем ораламын бос торғайым. Я Қайырхан, деді сөзін жайған. Рух Ердің өзегі ғой қайда да. Ең әрісі жеңілістің өзінде шешкім келіп тұр мұны өзіңнің пайдаңа. Мысқыл күлкің салды маған қаншам ой, шіркін сендей бес қолбасшым болса ғой, қалың қолым ұқсап дүлей тасқынға, бөлеп мені дархан күйге. Бүкіл әлем берер еді аяғымның астында. Ха-ха-ха-ха! Ал мына бір сатқынды Құдай саған қайдан ғана тапқылды? Қайғылы әрі күлкілі, қайран аңқау дара тұлға, аңғармапсың қанатыңа жасырынған түлкіні. Жүрегімде аса табы қалмағандай бір мысқал, шалалаусы сақталмауы мүмкін емес зердеңде, сен 9-ға келгенде. Ұлы жылы Үкітайдың тойында, оғат бетін алып батыр жайында, ертек айтқан оңашалап өзіңе, сол ертекті неге алмадың? Кешір, зерсіздік пе шалалық па, тек ноғай ғана қалып есімде. Ұмытпасам массагет даласында, аңдысқан қас пен достың арасында, атсақтақтан мыңмен жеке шайқасса армайтын, шапса қылыш кеспей, жан